отбасында түрлі жағдайлар болуы мүмкін. Ата-анасынан таяқ жеуі мүмкін. Әр түрлі жағдай. Мектеп психологтары жұмыс істейді. Осы орайда мектеп психологтары бар, иә, жұмыс істейді. Олар қандай методикамен жұмыс істейді? Бұл жерде бірінші мәселе көңіл күйсіз келген балаға міндетті түрде назар аудару керек. Данияр, бүгін көңіл күйің жоқ қой, бәрі жақсы ма деген сияқты. Сұрау керек себебін. Сұрап қалу керек. Жоқ апай, бәрі жақсы, мен не қылмаймын, мен бермеңіз дейді бала. Дегеннің өзінде маған назар аударылды. Балаға әрдайым внимание жетпей жатады, көңіл жетпей. Маған назар аударылды. Жақсы, қазір сабаққа барады ғой, үзілісте сенімен бір сөйлесейік. Мұғалім мені ұмытпады. Үзіліс уақытында бала жіберген, Данияр қалай қойшы, кеш, бәрі жақсы ма, не болған, соңғы кезде көңіл күйің болмай жүр ғой. Айту мүмкін, айтпағанның өзінде егер сөйлескің келетін болса, мен әрдайым осындамын, саған қолдау көрсетуге дайынмын. Ұмытпа, бәрі жақсы болады, шешілмейтін мәселе жоқ, біз сені жақсы көреміз, класың сені жақсы көреді. Бала кімдер үшін қадірлі, қандай маңызды қасиеттері бар, соны атап өту керек. Сол кезде баланың өзіне сенімділігі пайда болады, ынта жігері артады. Мен дұрыс кластасым бар ғой, жақсы көретін. Менің мұғалім бар ғой, маған назар аударатын. Ата-анам ұрсса да, үйде бір жағдай болып қалса да, олардан тыс өмірде мені жақсы көретін, қолдайтын кісілер бар екен, назарға аудару керек. Сол кезде біз баланың көңіл күйсіз жүрген баланың көңіл күйін көтере аламыз. Одан кейін сабақ барысында мүмкін болғанша сол Данияр дедіңіз, Данияр, көңіліңізге алмаңыз. Мүмкін болса Даниярға жауап бере алатын, оны жеңіл сұрақтар сұрау керек. Дұрыс жауап береді, о, молодец, саған 5. Ол да бір не істейді, көңілін күйін арттырады. Және де класта Даниярдың жақсы араласатын, сырласатын достары бар ма жоқ па білу керек. Бар болатын болса, иә, мысалы Айнұр бүгін сабақтан кейін Даниярмен бір сөйлесіп көріңдерші. Досына айтты, дос арқылы. Досына, иә. Яғни ағылшындар peer to peer education дейді. Яғни құрбылардың бір бірімен тәрбиесі. Осындай кезде сыныптастарын, достарынды қолданатын болсақ нәтиже болады. Дұрыс айтасыз. Ал енді Күләй ханым, жаңа Ержан мырза айтқан дүниелерді жасап жүрсіздер ме? Әрине. Әрине жасап. Мен жаңа ғана айтып кеттім ғой. Жаңа жақын арада даму аймағы деген сол. Достар бір бірінен, Выгодскийдің. Ол достар бір бірінен оқу арқылы үйренеді. Мұғалімнің айтқан түсінбеуі мүмкін, оған назар аудармауы мүмкін, бірақ ана дос айтып тұрғанда, бұл неге біліп тұр бұны, а мен неге білмеймін деген ой туады ғой балада. Мінекей ханым, енді сабаққа келген баланың көңіл күйі жоқ болса, оның қалай тілін табасыз? Мен жаңа ғана айтып кеттім ғой, көңіл күйі жоқ, бірден келгенде көзінен көрдім. Жағдайын сұраймыз. Мен мысалы бірден ол баланы бірден жағдайын сұрамаймын. Онда ол бала, онсыз да көңіл күйі жоқ бала менің сабағымда, ол бірден менің көңіл күйім жоқ екенін біліп қойды деп ойлайтын мұғалім. Мен жаңа айттым ғой, бірден ол баланы мен ақырын, мен әдіс тәсілімді өзгертемін. Бірден өзгерттім мен. Мен жеке жұмыспен дайындалып келгенмін негізі. Иә? Үй жұмысын мен жеке жұмыс ретінде алып келгенмін. Балалар қалай маған айтып бере алады? Енді мен оны мүлдем өзгерттім да, мен топтық жұмысқа айналдым. Иә, оны жаңа қайта жаңа айттым ғой. Ал енді көңіл күйді қалай көтереміз жалпы? Енді осы сұрақ көптеген ата-аналарды мазалау сөзсіз. Енді өз міндетін қалай атқарып жүр? Енді біз қала көшелеріне шығып сауалнама жүргізген болатынбыз. Енді көпшіліктің пікірін тыңдайық. Балаңыз мектепке бара жатқанда, немесе мектепке келгенде ең бірінші не сұрайсыз? Мектепке бара жатқанда ма? Көңіл күйі біріншіден. Денсаулығын қалай, бүгінге жақсы ма, сабақты қалай өткіземіз деп сұраймын. Мектепке шыққанда абай болып жүріңдер дейміз. Содан кейін сабақтарыңды тыңғылықты тыңдап, мұғалімнің тапсырмасын дұрыс оқып, көбінде енді менің немерелерім қазақ мектебінде оқиды, бірақ орыс тілі, орысша айтады, сөйлейді. Соны ойлаймын, ұғасыңдар ма, мұғалімнің айтқан нәрсесін түсінесің бе деп соны сұраймыз келгенде. Сабақтан келгенде мектепте қандай тапсырма берді, қандай баға алдың, соларды сұраймын көбінеке. Сабағың қалай деймін, қандай баға алып жатсың, сондайларды сұраймын. Класың қалай, ұнай ма балаларды? Не, біздің қала тұрғындарында пікірін білдік, иә, пікір сан алуан. Дегенмен ешқандай ата-ана балам жаман болсын демейді. Ал қатарының алды болып, қоғамда белсенді болып жүрген балаларда шетерлік, Данияр. Иә, Айнұр, дұрыс айтасың. Мәселен, Расул Бауыржанды білмейтін жан жоқ десек те болады. Түрлі жобалардың кішкентай жұлдызы, балалардың көзайымы, қазақ күресін меңгерген, жауырыны жерге тимей жарыстарда жүлдегер атанып жүрген жігіт, тіпті қатарластарына мотивация беретін жобаны да қолға алған.
5-ші сынып оқушысы Жангерім Жанжігіт қызы да ешкімнен қалыспайды. Әнді айтады, әлеуметтік желіде білімге құштарлық тудыратын контент те дайындайды. Айтпақшы, ол біздің әріптесіміз, арнайы бағдарламаны жүргізеді. Осының бәріне қалай үлгеріп жүр екен Жангерімнің өзіне сұрап көрейік. Жангерім, қош келдің. Қош келдің, айналайын сұрасын. Кім қалай? Кел. Мына әдемі болып өзі дайындалып келді. Иә. Қалай көңіл күй, қалай оқу жылы басталды? Бәрі ойдағыдай ма? Я оқу жылы өте керемет өтуде. Көңіл күйім өте тамаша. Жаңа ғана осы эфирден шыққан едім, Күн тапқыр бағдарламасынан. Эфирден эфирге дейсіз ғой. Иә. Енді ән де саласың, бағдарламада жүргізесің, сабағың бар, контент түсіресің. Оның бәріне қалай уақыт табасың? Әлде көмектесетін адамдар бар ма? Жоқ, әрине, енді мен үшін өзіме ең бірінші сол сабақ. Сабақ болса, барлық жетістіктерге де жете аласың өскен шағыңда. Міне, сондықтан мен сабақты әрдайым бірінші орынға қоямын. Бірінші орында сабақ. Иә. Ал қалған ән мен контентті біз арнайы күндерге, апта күндеріне жоспарлап қоямыз. Мысалы, TikTok-ты біз көбіне TikTok контенттер түсіреміз ғой. Оны біз демалыс күндеріне қойып қоямыз. Ал енді әнге өзім былайынан анамнан тарыған болған. Бәрі жоспарланған алдын ала. Айзын. Иә. Жангерім, сен қанша жасыңда? Келгендердің жоспарынан кем емес. Мен 5-ші сыныпта оқимын. Жасың нешеде қазір? Жасым 10-да. 10-да. Ал енді үйге келген уақытта ата-анаң қандай сұрақ қояды мектепке келген? Ең бірінші сұрақ мектептен кіріп келдің неге? Есіңде ме? Қалайсың жаным, не істедің? Сабағың қалай өтті? Деп сұрайды. Қалай өтті? Көрдіңіз бе? Көңіл күйі қалай екенін білгісі келіп тұр. Ал қандай баға алдың, бүгін неше бестік алдың деп сұрамай ма? Күнделікті ашқан едің? Негізінен мен осы бірінші сыныпта оқыған кезде андай көп бес алатын да, сол кезде әкем әрдайым андай кафеге сондай алып барады. Міне ынталандыру қайда шығады. Мотивация. Сосын күнде бес алып келетін неге? Содан бері міне мотивациям әлі күнге дейін бар. Әлі күнге кафеге апарады ма? Ары бестік үшін иә. Иә. Бұл жерде мына мәселені айтып кету керек деп ойлаймын. Бағана блиц опроста да ата-аналар жауап беріп жатыр. Негізі күнделікті баланың бағасын сұрай бермеу керек. Бағана біз айттық қой, мәселе біз нәтижеге көздеп жатырмыз да. 5 алдым ба, 4 алдым ба, неге алды, неге аз оқалды деген. Ең маңыздысы көңіл күйің қалай, күнің қалай өтті. Жалпылама және бүгін сен үшін ең қызық не болды? Физика сабағында эксперимент жасадық. Қазақ тілі сабағында ән айттық. Физкультура сабағында жарыс болды деген. Ең қызық не болды? Және ең ұнамайтын не болды? Сол арқылы біз балансты ұстаймыз. Яғни болған жағымсыз жағдайлар болатын болса, бала дерге ұмытып қалуы мүмкін ғой. Дер кезінде есіне түсіріп бөлсет, ата-анадан керекті қолдауды алады, мәселені шешуге көмектеседі. Ал ең жағымды, ең қызықты, ең бақытты сәт не болды деген кезде, сол мектептегі күндердің нақты оқиғаларын есте сақталуында ықпал етеді. Өте жақсы ақпарат. Ал енді Жангерім, айтып қалдың, ата-анаң сені жақсы баға үшін ынталандырады жақсылап. Ал сен өзіңнің қатарластарыңды, бірге оқитын оқушыларды қалай мотивация берсің оларға? Себебі сенің контентің осы мотивация жайында, иә? Иә. Негізінен осы TikTok ашылғаннан бері біз ата-анаммен, бәрінен енді анам, мен бауырым және де мен үшеуміз TikTok түсіріп бастадық. Сол жақта көптеген балаларға андай қазір барлығының тілдері орыс тілі ғой. Иә. Сондықтан біз андай өзіміздің TikTok-ымызда тек қана мақал мәтелдер, андай халық әндерін сондайды түсіреміз. Бейінді шу жақайланып ондай емес. Әрдайым мақал мәтел. Иә. Көбіне сөйтіп сұрап отырамыз оқырмандарымыздан мақалды жалғастыр дегенде айдарлар өткізіп отыратынбыз. Сол. Сөйтіп ал енді мен сыныбыма келетін болсақ, мен өз сыныбымда төрайым, сондықтан өз сыныбына үлгілі болуға тырысамын көбіне. Енді мектепте жүрген кезде көңіл күйі болмай келетін сыныптастарың болады, иә? Иә. Оларға қандай да бір көңіл күйін көтеру үшін не істейсің, байқап қалған жағдай? Жалпы класстастар, бір-біріне сыныптастар көңіл күйін көтеруге көмектесе ме? Иә, мысалы көбіне көмектесіп отырамыз бір-бірімізге. Мысалы көңіл күйі түсіп қалады, сөйтіп ренжіп қалады, немесе жылап отырады ғой, кейбір кезде бағадан жылайды. Сол кезде біз оларға көмектесеміз. Қалай көмектесесіз? Қолдау береміз де айтамыз, жүр кішкене бірге ойнайық, бірге ойнайық, иә, қоңырауға шығып келейік деп кішкене ынталандырамыз. Сосын асханадан бірнәрсе алып берейік па, тәтті жейсің бе деп сұраймыз. Сенің достары бар, иә, оқушылар өте бақытты шығар онда. Жанкерім, сен өте жақсы оқисың сабақ, иә? Баға маңызды ма? Бес алу, қазір енді бестік жоқ қой, енді қандай да бір бағалар бар ғой, стандарттар. Баға маңызды ма сен үшін? Беске бітіру түгел, үздік болу.
Мақтау қағаздарын алу. Иә, негізі ол жағында қарап отырам, бірақ көбіне өзіме ең басты көңіл күйіме жайлы болса болды. Әйтпесе бағашым тым қатты тырысы бұндай кейбір кезде болады ғой, сөйтіп кеткен балаларды сыныптастары жек көреді, бұл бәрібір отличница болып кетті, бітті, бұл бізді енді жақсы көрмейді деп кетеді. Сондықтан мен оларды әрдайым сыйлаймын, барлық сыныптастармен бірдей бір дәрежеде болғым келеді әрдайым. Ал ең жақсы көретін пәнің қандай? Тарих. Тарих. Жалпы оқушының сабақты жақсы көру неге байланысты деп ойлайсың? Қызығушылығы ма, әлде мұғалімі емес сол сабақтан беретін? Көбіне мұғалімге байланысты болады. Егер де мұғалім әрдайы көңіл күймен күшті келетін болса, біз оны жақсы көреміз. Мысалы, мен 3-сынтта болғанда бізде ағылшын апай әрдайым бізге андай күшті қуанып, настроениемен келеді. Қазіргі күнге дейін ол кісі біздің мұғаліміміз болмаса да, біз ол кісіні кішкене құшақтап, сөйтіп қуанып, ол кісі келгенде жадырап қаламыз бір. Дұрыс айтады, мен айтқым келіп отырғаны, балада айтады ғой, балада біледі ғой. Жаңа сіз айттыңыз ғой, қалай мотивация береміз деп. Жүгіріп барып енді үлкен балаларды барып құшақтай алмасақ та, жақындап барып мысалы жанына келе бір оқушы арқылы бүгінгі сабағыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай деп соны бір құшақтап жіберіп, ары қарай оны да құшақтап кеткенде шынында да баланың бір өзіне тартылып кеткенін байқаймыз. Мінекей дұрыс айтады, мұғалім сыныпқа кіргенде жадырап кіру керек, жарқырап кіру керек, кәдімгідей бір жарықталып келу керек мұғалім. Егер мұғалімнің көңіл күйі болмайды. Жоқ, мұғалім ондай да, ондай да болады ғой. Үйінде күйеуімен ұрысып қалады, әйелімен ұрысып қалады. Мен осы дүниені, міне жаңағы мен педагогикалықдағы қарама қайшылықта деген дүниені зерттеп жүргенде осы мәселені де қарадым. Неге? Мына сұрақты қазір мен мұғалімдерім отырған, мұғалімдер естіп отырса айтатын шығар, мектеп әкімшілігінің өзіме айтамын. Мұғалім оқушы мектепке қызығып келу үшін не істеу керек дегенде мұғалімдер айтады, әдіс тәсілді өзгерту керек, мынаны істеу керек. Ең әуелі мұғалім мектепке қызығып келу керек. Мұғалім мектепке. Иә, махаббат. Мен де сыныбым, кешіресіздер, менің де қызым биылғы уақытта жаңа сыныпқа көшті. Енді айтады, менің сыныптағы мұғалім, сынып жетекшісі өте сондай приятный, жылу, келсек құшақтап қарсы алады, сөйлегенде тура сіз сияқты андай позитивный мұғаліміз дейді. Мен мына сыныпқа келгелі бер сабақты қатты жақсы оқығым келіп жатыр дейді. Баланың өзінің күнделікті айтып отырғаны, демек ол мұғалімге байланысты. Сабақты жақсы оқу баланың бірден бір себебі ол мұғалімге байланысты. Мұғалім балаларға ілтипаты күшті болса, бала сол сабаққа қызығып оқиды. Көріп тұрғаныңызда бағана айттық қой, заманауи бала тәрбиесі деген бұл мектепке де сонан әсер етеді. Бұрын біз көбінесе қай сабақты ең көп оқимыз? Қатаң, талапшыл, қорқат мұғалім сабағынан қалмай оқитын едік. Ал қазіргі балдар қай мұғалім жарқын, көңілді, сыпайы, жылы таңдатын болса, жағымды эмоция көрсететін болса, сол сабаққа ынталанып жатыр. Яғни бала тәрбиесіндегі подходтарды біз отбасыдан мектепке дейін түбегейлі өзгертуіміз керек.